Алтарызды кәсіпкерлер 55 мың техникалық байқау құжатын фотошоппен жасаған. Мұны облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент анықтады. Қала бойынша 7 оператор ешбір ғимаратсыз, техникалық жабдықсыз, тек онлайн форматта техникалық байқау жүргізген. Олар бірнеше жыл ішінде фотошоп бағдарламасын пайдаланып отырып, автокөліктердің мемлекеттік нөмірлерін өзгертіп пайда тапқан. Жалған құжаттар тек Жамбыл облысында ғана емес, еліміздің өзге де өңірлеріндегі көліктерге рәсімделіп келіпті. Ал басқа операторлар автокөліксіз тек сервис өткізу мүмкін емес. Сондықтан бұл нағыз алаяқтық дейді. Көлік болмаса, ол заңсыз істелінген. Оны бірақ қалай істеп атқанын біз білмейміз. Өйткені қазіргі тәртіптер бойынша машина келіп, жаңа тежегіш құралдың үстіне түспейінше ол бағдарлама ары қарай жұмыс жасамайды. Заңсыздыққа көліктік бақылау инспекциясының жауапты мамандары жол берген, өйткені олар оператордың техникалық мүмкіндіктерін жіті тексеріп уақытылы бақылау жүргізбеген. Сол себепті қызметіне салғырт қараған облыстық инспекция басшысы мен оның үш қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ал жалған құжат жасаған кәсіпкерлерге қылмыстық іс қозғалуы мүмкін. Инспекция қызметкерлері сонымен қатар жаңағы оның басшылығы жалпы ұйымдастырушы басқарушылық қызметті тиіс деңгейде жүзеге асырмаған үшін басшысы қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту түріндегі тәртіп жазаға тартылған болатын.